Жаным, қарындасым, түрің солыңғы ғой сен. Кеше дем Валентинде біреу солдырып жіберді ме? Не айтып жатсыз? Айып етпе, жаным. Көңілсіз болып жүрмеші, мен саған шашлик берейін, шашлик жеп алшы. Сосын оны қалай өтеймін? Келісе береміз, қарындасым, келісе береміз оның бәрін. Шашлик жемейтін болдың ғой. Жайшы. Жеңгең келіп қалды. Кете тұр, өзім шақырамын, иә. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Мына еттеріңіз халал ма? Иә, халал ғой. А, бопты онда маған. Ей, мал, харам десе кетіп қаласың, халал десе аласың ғой. А, сондай ма? Ажыратып алсақ, айбан ау. Бұйырса, тауға шығайын деп жатыр класстастарыммен, соны пландап қойдық қой. Міне, міне, шығасың. Гәп, әңгіме әшейін гәп демекші, ана гәптің өзін ұйымдастырып алыңдаршы. Ватсапта қалады ғой сол күйі. Мына тұрған баняға бара алмай жүрсіңдер ғой әлі қатындарыңнан қорқып. Інім, мына шашликтерді бар ғой, иә, пісіріп жейсің. Ойбай, мынаның дәмі бар ғой, иә, мынаның дәмі шикідей ше, шикідей. Ей, шикідей қалай болады екен дәмі? Айтып алайын да, шикідей жемесең. Інім, мына шашликтерді көріп тұрсың ғой, иә, бес алты түрі бар, енді көрмейсің. Жайшы. Бәле, акция қойып жатырмық қой біз Шымкент бойынша. Біреуін алсаң, біреуі тегін, 500 теңгеден, Кусковойдан басқасының барлығына. Жасталап екі адресіміз Шымкент кәуап. Ертеңнен бастаймыз, оразаңның соңына дейін ұрайын деп тұрық қой. Оразадан кейін ше? Оразадан кейін де ұра береміз, шақырып жатса. Шашлик туралы айта берейікші.